менің естілуім қалай? Егер де естіліп тұрса, плюс таңбасын қойсаңыздар, жақсы болушы еді. Сонымен кеш жарық қауым, века қауымы, серіктестер, қалдарыңыз қалай? Бүгін 15-ші, ноябрь 2021 жыл. Ноябрьдің қарашаның 2021 жылы. Кеш жарық. Егер де кері байланыс жасаңыздар, жақсы болушы еді. Менің дауысым естілем екен. Естілсе, плюс таңбасын қойсаңыз, ағыра жалғастырамыз. Плюс таңбасын қойсаңыз, жақсы болушы еді. Естілемі? Аха. Я өте жақсы. Мені кері байланыс көріп отырым. Дауысым естіліп отыр екен. Соны мен, менің атым Мұспекова Айгүл. Бүгінгі тақырыбымыз жетістік формуласы. Жетістік дегеніміз, онда орысшасын айтқанда успех, формула успеха. Өткен вебинарда біз қазақ орыс тілінде формула успеха дегенді қазақ орыс тілінде жүргізген болатын. Бүгінгі таңда қазақ тілінде жетістік формуласымен бөлісіп, сіздерге айтайын, бұл жетістік формуласы негізі тек қана века емес, тек қана инвестицияға емес, жалпы біздің өмірімізге керекті нәрсе. Егер де осы жетістік формуласын біз білетін болсақ, миымызда әр уақытта сақтайтын болсақ, біз әр жерде, былайша айтқанда өмірімізде сол жетістік формуласын қолданып, көп нәрсеге жетуге болады және өзімізде мынандай нәрсе болады, осы біздің өмірімізде қандай күндер болады. Жағы, жай қарапайым күндер болады, немесе сәттілік күндер болады деген сияқты. Немесе сәттілік уақытыңды бостан босқа өткізбей, өзіңе анализ жасау арқылы осы жетістік формуласын қолданғаннан кейін сіздерге нақты өздеріңіздің өмірлеріңіз былай сапалы түрінде және өзіңіздің фокус қай жерде тұрған болғаныңызды түсіне бастайсыз. Мен жалпы осы адамның сана сезімін, ішкі дүниесін және ішкі дүниемен жұмыс істейтін лайф коучпын. Менің мамандығым былайша айтқанда психолог ретінде мені қабылдайды, бірақ мен оны психология ретінде емес, адамның ішкі дүниесінде не қобалжып тұр, не мазалайды, сол дүниемен жұмыс істеймін. Соның үстінде ең бірінші сабақтарымда адамдарымызға, клиенттерге көбінесе осы жетістік формуласын айтқаннан кейін, бөліскеннен кейін кішкене болса да адамның қойған табысы, қойған мақсатына көзқарасы немесе өзінің ортасын өзіне анализ жасап, қай жерге жетістіктерге жету жолдарын тезірек болып жетуге мүмкіндік береді. Осы формуламен мен бөлісейін деп едім. Сондықтан да біз осы века компаниясында біз бостан босқа алып отырған жоқпыз. Себебі бұда бізге мүмкіндіктер көп беріп отыр. Қазіргі таңда лектің бағасы өте төмен болғанмен оны алып, сақтап, жинап деген сияқты болашаққа сақтауға болады. Қазір өте күшті бізде баға болып тұр. Ал енді кеттік жетістік формуласын мен сіздерге айтайын. Жалпы айтқанда адамның өмірінде төрт нәрсе, адамды төрт сфера мазалайды екен. Негізінде төрт сфера мазалайды. Бұл не деген? Бұл ақша сферасы, қарым-қатынас сферасы, денсаулық сферасы және тағдыр. Тағдырдың орнына мен тағдыр деп алғаным енді орысша айтқанда предназначение дейді, яғни мен осы өмірде қандай өзімді үлесім, мен не үшін келдім, менің осы ортаға, дүниеге деген қандай үлесім бар деген, мен не істей аламын деген, сондай өте қатты мазалайды екен. Егер де біз қарап тұрсақ, ақша деген не? Егер де біз ақшаны, тек қана ақшаны ойлап, былайша қазақша айтқанда, жалпақ тілмен айтқан кезде, қуып, ақшаны ғана қуалап жүретін болса, карьера тек қана жұмыс істесе, онда біздің қарым-қатынасымыз, яғни мен адамның өмірі, семья, отбасын құру деген және бала-шағасымен қарым-қатынасы бәсеңдей түсе береді.
сол сияқты егерде тек қана жаңағы сол жұмыс деп отыратын болса, онда біз денсаулығымызды құртып аламыз. Себебі біз демалу бар, я күш жинау деген бар, және өз-өзін қарау деген сияқты, спорт деген, соның бәрі бәсеңдей түседі, сонан кейін тағы да қалай болса да адам өзінің қалпына және сол сфераға көңіл бөлу керек. Сондықтан да жалпы біздің өміріміздің жалпы адамның ішкі дүниесі баланста болу үшін мына төрт сфераны төртке бөліп, негізі мен ұсынып отырғаным және басқа да жаңағы өзінің менторстарда да айтып отырамын. Егер де сіздер жаңағы өзіңіздің 100% уақытыңызды төртке бөліп, 25% жаңағы ақшаға деген, иә, 25% денсаулыққа, 25% жаңағы қарым-қатынасқа және 25% жаңағы мен кіммін деген сондай сұрақтарыңызға жаңағы бөлсеңіз, күнделікті ол көп уақыт алмайды. Мысалы, таңертең тұрғанда өзіңізді сыйлап, өзіңізді жақсы көріп, өз-өзіңмен қарым-қатынас жақсартсаңыз, ол мысалы 25% сіз қалай болса да өзіңізге көңіл бөлдіңіз деген сияқты. Немесе жаңағы балалармен кішкене ойнап деген сияқты көңіл бөліп, далаға шығып та, немесе әке-шешелермен болса сөйлесіп, қалдарын білу керек деген сияқты соған ғана көңіл бөлсеңіз, уже біз бір жаңағы өзіміздің өміріміздегі 25% орындадық деп есептеуге болады. Және сол сияқты денсаулыққа да, мысалы кәдімгідей спортпен болса жаңағы 1 сағат немесе 2 сағат бөліп, немесе жаңағы бір жаттығулар жасап, немесе жаңағы спа салон дейді, соған бәрі көңіл бөлсеңіз, сонда балансқа бәрі келіп тұрады екен. И жаңағы тек қана мысалы жұмыс деп беріліп кетпей, жаңағы 24 сағат немесе 20 сағат бөлмей, иә, осы уақытымызды жан жаққа, яғни төрт сфераға бөлу керек. Міне осы туралы негізі. Осы төрт сфера өмірімізде адамның ішкі дүниесінде дұрыс балансқа келетін болса, оның ішкі көңіл күйі, адамның ішкі көңілі толық болады. Сонда мына тонық болып, қанағат болып, сонан кейін жаңағы ары қарай жетістікке жету жолы оңайға түседі. Осы туралы бізде жаңағы ең басты тақырыбымыз. Егенде осы қазір мен айтып жатқан кезде сұрақтарыңыз бар болса, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Мен мүмкіндігінше жауап беремін сізге. Себебі маған жаңағы қазақ халқының қауымы серіктестерге барынша мүмкіндігінше жеткізуге мен дайынмын, көмектесуге дайынмын. Себебі біздің ең басындағы мазалап тұратын көп-көп жағы жүйкеміз тозбау үшін осы төрт сферадан қалмай, өз-өзін дұрыс жолға қойып, өзімізге қойған мақсаттарымызға жағы көңіліміз күшті күйде жеткеніміз жақсы болушы деп болар едеп, мен өзім үлесімді қосып отырмын да, соған енді қазақ халқына жағдай айтқанда жаным ашып, көздерін кішкене ашып, оянсын деген сондай мақсатпен осы нені біліммен бөлісіп отырмын. Енді қараңыздар, бастапқы жетістік формуласының ең мақсаты, мен оны айтып отырамын, формуласы немен, қалай айтса, қысқаша айтуы неде ережесі, оны 10-40-50 дейді, орысшасы 10-40-50 дейді. Егер де 10-40-50 деп бастарыңызға, миыңызға кәдімгідей формула ретінде салсаңыз, мысалы математикада 2 - 2 - 4 деген сияқты мына миыңызда құйылып келген ғой, 1-класстан бастап, иә, элементтер 4-3 бастап, сол сияқты жетістік формуласы 10-40-50 деп басыңызға, миыңызға бір тек қана салсаңыз, сонда тез арада сіз ортаға қарап, өзіңіз қайда отырғаныңызды, сіздің фокус неде екен, және бұл қалай дүние, бұл уақытым қалай үнемді ма, уақытым қай жерге, көңілім, көзім, зейінім қайда түсіп жатыр, соны сіздер анализ жасай аласыздар. Сол сияқты егер де сол анализді жасап үйреніп алсаңыздар, сонда жаңағы бостан босқа уақытыңызды үнемдеп, өміріңізді жаңағы сапалы түрде өткізуге
жолды ашып, өзіңізге көңіл-күйіңіз жақсы түрінде болады. Мұны қараңыздар, бұл қалай түсінуге болады? 10-40-50 деген. 10% бұл білім екен. Яғни мына жақтағы басымыздағы алған біліміз. Бізді мамандығымыз бойынша қай салада болсын, мысалы, біреулі мұғалім дейді, біреу хирург дейді, біреу жаңағы қандай болар, инженер болсын, я біреу. Сондағы барлық миымыздағы 10% ғана білім екен. Яғни өзімнің мамандығым бойынша құштарлығым, я білім, оқыған, алған білімім бәрі осы жерде тек қана 10% орындалады. Я ары қарай 40% бұл позитивті ойлау. Яғни өзіңді, аузыңыздағы, миыңыздағы ойларыңызды қарап, өзіңізге анализ жасау. Яғни мен көңіл-күйім емес, аузымнан не шығып тұр? Позитивті ма, негативті ма ойларды, соны қазіргідей зер салып, не сөйлеп жатқаныңызды естуіңіз керексіз. Осы позитивті ойлау. Себебі көп-көп нәрсе, біз жаман ойға тез кетіп қаламыз. Енді адамның жағы табиғаты болғаннан кейін бірдеңе бір хабар келсе, немесе бір жаңалық келсе, адам деген тез арада жаман ойға кетіп қалады. Сондықтан да осы жерде өздеріңізді ұстап, өзіңізді тоқтатып, оны позитивке ойға айналдырудың жағы қалайдар жолдарын немесе жатты олап өз-өзін тәрбиелеуіңіз керексіз. Енді 50% деген біздің ол қоршаған орта. Яғни біздің қалай айтқанда қай ортада жүрем, қандай әңгіме айтам, қандай сөйлейм, неше уақыт бөлем сол ортаға. Соны зейін салып анализ жасауға болады. Сонда қарап тұрсаңыз 10-40-50 дегеніміз былай процент бойынша 50% бұл көп нәрсені алып отыр. Яғни біз шеңберді біз екіге бөлетін болсақ, жартысы бұл қоршаған орта екен. Сондықтан да қоршаған ортаны назар аудару керек. Қай жерде мен отырым, не туралы әңгіме болып жатыр, өсек туралы болып жатыр ма, немесе бір бизнесті құру идеялары болып жатыр ма, немесе мен жағы дүниеде болып жатқан политиктерді айтып жатырмын ба, соның бәріне назар аудару керек. Және қай ортада жүрсеңіздер көбінесе сол жерде информация алып сол бағытпен кете береді екенсіздер. Сондықтан да өте маңызды нәрсе қоршаған ортаға мән беру. Мына жетістік формуласын егер де басыңызда мен сақтағандай болатын болсаңыз, 10-40-50 кез келген ортаға қарап бір-екі отырған кезде анализді жасап, мысалы отырасыздар, келесіне жолдастармен сөйлесіп, сонда бір-екі сағат шыттан қарағандай анализ жасаңыздар, не туралы әңгіме болып жатыр, біреу-біреуді сөгіп жатырмыз ба, біреу-біреу туралы айтып жатырмыз ба, немесе біреулер келетін шығар, мына бизнесті жасайық, жоқ, мына бизнесті былай істесек, былай істесек деген, былай даму жолында жүретін болсаңыз, немесе біреу бір киноны айтып, немесе бір семинарларды, немесе бір оқитын жағы мектеп онлайн курстарды болса, қай жерде не туралы айтып жатқанын соған зер салсаңыз, внимание дейді ғой, сонда түсінікті болады. Егер де көп мысалы үш категорияға бөлу керек, қалай анализ жасауға болады, үш категорияда. Егер де бір екі сағаттың ішінде немесе бір күндікті алып қанша не туралы әңгіме болып жатыр, қай ортаға барсам да не туралы айтып жатыр деп құлақ салсаңыз, сол жерде анализ жасап, егер де көбінесе біреуді сөгіп, біреу-біреуді жамандап, біреу-біреу туралы жаман қылықтарын немесе жақсы қылықтарын айтып сондай сөйлейтін болсақ, бұл кәдімгідей бұл орта жаңағы кедейлік орта дейді. Орысшасы былай айтқанда кедей ой дейді. Кедей адам емес, кедейлік ойлар. То есть
төменгі деңгейдегі ойының жағы көбінесе тек қана жаман жағы біреуді сөгу сол ортаға жағы көруге болады. Бұл ешқай жаққа апармайды, бұл күпікке келеді. Яғни жаманның үстіне жаман деп айта берсек, адам өзі жаман болып кетеді, иә? Артай дамымайды. Екінші орта кейде әңгіме қарап байқап қарасаңыз, егер де тек қана әңгіме политика жағы, біреуді атайды енді жағы, өкіметті жамандап, немесе ананы жамандап, мынаны жамандап, политика туралы айтшы, ол орта ойдағы адамдар болады екен, орта ойдағы. Не былай емес, не былай емес. Не өсек айтпайды, не бизнесті айтпайды, иә? Ол орташа жүрген адамның өмірі болып қала береді, соны бір қалыпты, осылай бір бәсенде болып стандартты түрде жүре береді екен. Енді үшінші категориядағы адам қалай ортаны байқап болады. Өзіңіздер жаңағы айтқанындай, бұл тек қана идея айтып, былай істейік, жоқ ананы былай, ананы алып, план жасап, бизнес план жасап, жоқынып, ізденіп жүрген адамдар болса, немесе жолдастарыңыз болса, сол адамдармен жүріп, сіздер дами бастайсыздар. Сондықтан да бұндай категориялық адамдарды жаңағы бай ойы терең ойдағы адамдармен жаңағы орта деп есептеуге болады. Сонда өзіңізді байқайсыз. Сол адамдармен жүрсеңіз, иә, өзіңіз жаңағы мақсаттар қойылып, армандарды, жаңағы амбицияларды қойып қойсаңыздар, сол жаңағы сол ортада жүріп, өзіңіздің ортаңызды табасыз, өзіңіздің предназначениеңізді табасыз, және өзіңді табуға жақсы мүмкіндік береді екен. Бұл орта деген өте керемет, өте сондай жағы әсер ететін, және бізге өмірімізде көп байқалатын, қалай десем, қоршаған орта. Оған назар аудару керек. Сондықтан да мына жетістіктердің формуласы деген 10-40-50 деп басыңызда сақтасаңыз, любой жерге барсаңыз, кез келген жерге барсаңыз, осы формула ұстағаннан кейін сіз жаңағы тез арада уақытыңызды бостан-босқа өткізбей, қай орта қай жерде екенімді біліп, сразу же дереу не дамыйын ба, не дамымайын ба деген өзіңізге сұрақ қойып, мен көңілім қай жерде болып жатыр, мен не істеп жатырмын, өзіңізге анализ жасап, жаңағы жақсы ортаға кетіп қалу мүмкіндігі бар болады. Егер де сіз жаңағы жаман орта деп айта алмаймын, бірақ сондай жаңағы кедей ойлар бар, да? Осы айтқанда бедное мышление дейді ғой, олар адамдар өздері сезінбейді ондай болып жатқанда. Бірақ өмірдің сол соңға байланысты сол бағытпен кетіп қалады да, соны байқамай қалады. Осыған көп назар аудару керек. Себебі біздің уақытымыз, күш қуатымыз былай айтқанда шектеулі, иә, бұл уақытымыз көп үлкен, иә, бірақ сол уақытта өзіміздің реализация жасау, жаңағы сапалы өмір сүру, да, бізде көп сол уақытымызды кет қалмас үшін мен айтып отырмын, сонда тезірек жетіп, жетістіктерге қуантып, нәрін көріп, несін дәмін көріп, иә, соны алып қалу керек. Енді қартайғанда 70-90 жаста болып, жаңа оф деп, енді миыма жетті деп жүрмей, қазіргі таңда дамыған жақсы деп соны айтқым деп тұр. Жалпы осы жаңа айтып кеткендей, өздеріңізге кәдімгідей анализ жасап көріңіз, қандай орта болғанда түсінуге болады деген, яғни бір апта өздеріңіз байқап көріңіз. Не туралы әңгіме? Сіздер былай айтқанда үй жұмысы, иә, өздеріңізді көресіздер. Не туралы әңгіме айтып жатыр ортам? Үйде не туралы әңгіме айтып жатыр? Егер де дұрыс әңгіме болса, онда дұрыс жаққа, идея жаққа итермелеуді өздеріңіз қолға жауапкершілікке алыңыздар. Сонда жаңағы үй ішіндегі ауа райы да өзгереді, және жаңағы ортаға қайтадан мүмкіндік ашыла береді. Егер тек қана ойыңыз болатын болса, жақсы оқып,
жақсыға жақсы керек деген сондай потоққа түсесіздер. Мен қандай талай кісілерге айттым, талай осы сабақтарымды осыны өткіздім. Сондағы барлық қанша өзімде соны қарап отырам, қадағалап отырам, иә. Сондықтан да бұл формула өте жақсы және жұмыс істейді. Бұл эффективный дейді ғой, эффектісі бар, өте керемет эффектісі бар. Енді жаңағы біз 40% позитивті ойлар дедік қой. Соның ішінде бізде көбінесе енді қалыптасып кеткен өзіміздің алған тәрбиелеріміз бар. Сол сияқты қаржылық блоктар да бар екен. Себебі жетістіктерге жету үшін бізге позитивті ойлар болу керек, иә. Соның ішінде енді былай айтқанда тарап кеткен сөздерді алып отырмын мысал ретінде. Мысал қаржылық блоктар қалай өзіңді позитивке бағыттау керек екен, соны кішкене мысал ретінде жаңағы біз мысал ретінде алып отырмыз, иә. Сіздер жақтан, мысалы сіздер жақтан көмек сұрайын деп тұрмын. Себебі жаңағы сұрақ пен жауап ретінде өздеріңіз жақсы ойға қалай өзгертуді үйренсеңіз, позитивке қалай бағытты өзгертуді, соны мен практика жүзінде көрейік деп мысал ретінде алып отырмын. Мысалы мынандай сөз бар: ақша бұл қолдың кірі. Енді бұл ақша бұл қолдың кірі деген сөзді бізге қадап қалған миымызға қадап қалды ғой, иә. Сондықтан да ақша қолдың кірі деп естігеннен кейін бізге қолымызға ақша жабыспайды екен, иә. Себебі миымызда сондай установка болып тұр: ол кір, ол жаман деп, сол жеткінішті болып. Сондықтан да ол жеткінішті болғанда ол сол блоктардың бірі болып саналады да, одан кейін біз өзіміз ренжиміз. То есть риза болмаймыз, неге менде ақша жоқ, неге қолымда салынбайды деген. Себебі осы бір жаңағы блоктардың бірі болып саналса, егер де миымен ақша қалайын, ал жүректе өзімде қолдың кірі деген не тұр да, қағида тұр. Сол қағиданы, сол тұжырымды қалай өзгертуге болады екен. Сол сіздерден мен сұраймын, мысалы ақша қолдың кірі болса, позитивті түрде қалай айтуға болады, кім қалай бөліседі, кім қандай ұсыныстар болады. Осындай жаңағы кері байланыс берсеңіздер жақсы болушы еді. Кімде қандай ойлар бар? Алло? Кімде қандай ойлар бар? Ой, пікірлеріңізді айтсаңыз, біз бәріміз жаңағы талқылаймыз. Ақша бұл қолдың кірі. Егер де біз позитив түрде айналдырсақ, қалай болушы еді? Мына жерге жаңағы дорожкаға жазуға болады, чатымыз ашы, сондықтан да жаңағы жазсаңыз да болады. Ұялмаңыздар, жазыңыздар, талқылайық. Кімге қандай ұсыныс бар? Ақша бұл қолдың кірі. Давайте, қалай? Ақша бұл өзге ойды өзгертсеңіз шықпайды. Кім қандай ұсыныс жасады? Ақша бұл қолдың кірі. Мысалы мынандай түрде, жарайды, сіздер егер де жауап бере алмай нетсеңіздер, қиын болса, мысалы ақша бұл менің жемісім, иә, мен маған алып жатқан энергиям, ақша маған керек, мен оны жақсы көремін, бұл менің күш қуатым деген. Бостан босқа ақшаны құрту, онсыз да жүреміз. Ол бостан босқа ақшаны құрту дегеніміз, яғни өз өзінен бір нәрсе аяу деген. Сонда аяғанда көбінесе жаңағы мен ол ақшаға лайық емеспін деп өз өзімізді настройка қоятын болса, сонда жаңағы ақша да келмейді. Егер де мен
ақшаға деген лайықсызбын деп күтінсеңіз өзі тұжырым, бірақ күнделікті аффирмация жасап, мына ақшам көп болса, миллион болса деп армандап, арманда жазып, бірақ ішіндегі ойдың, жүректің ішінде жаңа өзіме рұқсат бере алмайын, бұл ақша деген жаңа табынып, да, сондай мақсатты ойда болсаңыздар, ақша келмейді. Себебі жаңағы қалай ақшаны былай жақсы қарым-қатынаста былай болатын энергияның жақсы түрінде қабылдайтын сол күйінде жаңағы ақша қалады да, сақталады да, және көбейіп отырады. Бұл кәдімгідей бұл тірі зат сияқты. Соған қарау керек. Біз ақшаны ретінде қағаз түрінде қабылдаймыз, иә, қағаз түрінде ақшаны көрдік, солай көреміз да, бұл жансыз деп ойлайды. Ойлаймыз, негізінде ақшаның жаны бар. Қалай оны қалай, мысалы, ойлап көріңіз, сізді ақша жақсы көре ма, жақсы көрмейді. Сіз ақшаны жақсы көресіз, сізді жақсы көрмейсіз. Осы кәдімгідей сұрақ көріңіз іштей. Сонда сезімтал шығады мына жерде. Бастан емес, миыңызда. Мен ақшаға бағынып отырмын ба, әлде ақша маған бағынып отыр ма? Сондай сұрақтарыңызды қойып қойса іштей. Сонда мына жерде жауап береді. Ақша тек ауыр еңбектен келеді. Қазіргі таңда қарап тұрсаң, көп инструменттер бар, жеңіл түрінде келуге. Мысалы, бір жерге депозитке салып қойсаңдар, ақша өзі келіп отырады. Бұл да жеңілдіктің бір түрі. А қазір көп интернет арқылы ақшаға табуға болады. Бұрынғыдай күреп, жаңағы көмір тасып, сондай ауырды жұмыс жасамай, кәдімгі 3-4 кнопканы басып, ақша келудің өзі жолдары көп. Сондықтан да бұл жаңағы позитивті ойға ауыстыру керек та. Сонда үйреніп алсақ, жаңағы бір 40% жаңағы позитивті ойымызды жақсартамыз, жетістікке тезірек жетеміз. Яғни ең бастысы жаңағы 10%, 10% бұл білім, 40% бұл позитивті ой. Ал енді 50% біз орта. Бұл осыған көп назар аудару керек. Ортаңыз қандай деп. Енді ол ортаны бақылау үшін мынандай сұрақтарды қойсаңыздар болады. Менің қоршаған ортам. Иә, байқап қараңыз. Қайда жүрмін деп өзіңізді сұрақ қойыңыз. Мен не істеп жүрмін? Қайда жүрмін? Ол орта не істеп жатыр? Не туралы әңгіме айтып жатыр? Не және кім туралы ой айтып отырмын? Иә, жаңағы ойларыңыз кім? Біреуді есеп өсетесіздер ма? Немесе біреуді сөгесіздер ма? Соның бәрін тоже қарау керек, иә? Нені туралы айтасыздар? Қандай қоғам бар? Енді зен салу керек. Егер ортаңыз соншалықты енді тек негативті түрде айтатын болса, онда қандай орта бар екенді іздеміз болу керек. Тек қана мына жерде ниетіңіз, мына жерде қандай ортаны іздеймін деп, жақсы ортаны іздеймін деп, тек қана миыңызда ниет қылсаңыз, сразу орта келе қалады. Біз сол ортаның ішінде, мысалы, егер де кәдімгідей ортам жоқ, үйден шыға алмаймын, сондай деген ойларымыз бар болса, интернетті ашып, YouTube каналдан көп жаңағы маңызды, пайдалы информация іздеп табуға болады. Соның ішіндегі біздің компаниямыз сонда не ортаны ұсынып отыр. Біз кәдімгідей, мысалы, вебинар құрып, қазақ тілінде болсын, орыс тілінде болсын, қай тілде болсын, шетелде тұрса, ағылшын тілінде болсын, біз ақпараттарды беріп отырмыз. Және біздің кураторларымыз айтып отыр, иә, осылай сенім білдіріп, жаңағы болашақта осылай болады деп, иә, бәрі өзімізге ортамызды ашып, қоғамымызды, қаламызды жақсартып, көп проектіге көріп, және бұл ортада, біздің мына Века ортада тек қана әңгіме емес, тек оның ішінде технологияда жаңа цифрлық технологияны үйреніп, иә, жаңа транзакцияларды үйреніп, депозит қалай ашуды, стейкингті қалай ашуды бізде Века компанияны көп жобаларды, бірнеше жобалар арқылы белгілеп, біз өзіміз дамытып отырмыз және қоршаған ортамызды ашып отырмыз. Міне осы жағы, яғни дамуға қарай біз Века қоғамымен алға келіп жатырмыз. Сондықтан да жағы көп идеясы бар адамдармен көп араласу керек.
Сонда біз үлкен жаңа мақсаттарға және өзіміздің қойған армандарымызға тезірек жетуге жолдары ашылады екен. Міне айтып отырғаным осы, мына жарты сағаттың ішіндегі ой-пікірімді жаңағы жетістік формуласын айтып сіздерге айтып отырмын, және сіздер білсін деп, және арғарай тек қана жағы жақсы оймен жақсы ортаны тауып деген сияқты сондай жағы не тілек білдіріп отырмын, я себебі бізде мына дека компанияда көп-көп сондай мүмкіндіктер болады. Қазіргі таңда вектің бағасы өте төмен, райданың бағасы өте төмен болғанымен де соны пайдаланып қалыңдар мүмкіндікті. Автовекте біз депозитті ашып, көбірек ақшаны көтеруге, вектордың несін, санын көтеруге болады, осы мүмкіндіктерді қолданыңыздар деп айтқым келіп отыр. Міне бәріміз, мына Века компания администрация болсын, бәріміз осы қоғамға деген жағы үлесімізді қосып, қоршаған ортамызды арттырып, және жақсы ойларға, жақсы позитивті ойға жол салып, осы компаниямен бірге өсіп, дамып, жүре берейік деген ойым болып тұр. Жетістік формуласын түсінген шығарсыздар деп ойлаймын. Ең басында жетістіктің формуласы 10, 40, 50 деп. Итак, етіп формуласын қойсаңыздар, керек уақытта өзіңізге анализ ретінде көріп, жағы анализді көріп, жасап, жалпы уақыттарыңызды бостан-босқа кетірмей, бағалы және сапалы түрде өткізуге болады, өмір сүруге болады деп сол айтайын деген ойым болды. Енді сіздер осы жағы вебинарға келіп, көңілдеріңізді бөліп, назар аударыңызға рахмет айтамын. Сіздер ризамын. Осылай біз дамымыз, ақырын келеміз, мүмкін ертен үлкен бір тарихта қаламыз бар, үлесімізді қосып отырғанымызға жағы куәгер болып отырамыз. Барлықтарыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз бар ма, жоқ па? Кішкене былай атсалысып отырғандарыңыз жақсы болушы еді. Түсініп отырмын, кейбірлеріңіз жағы ұялып жазбай отырған шығарсыздар. Сұрақтарыңыз болса жазыңыздар. Кімде қандай сұрақ бол, бір минут болса да күте тұрайық. Кімде қандай сұрақтар бар, бүгінгі вебинарды мен жеткізген деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз жоқ болса, бүгінгі вебинарымызды аяқтаймын. Хош, сау болыңыздар, аман болыңыздар, келесі вебинарға дейін кездескенше.